Еліміз Түркиямен шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту бағытында әріптестікке дайын. Бұл туралы бүгін Ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов пен Түркияның сауда палатасы және тауарлы биржа одағының президенті Рифат Хисарджиклыоглудың кездесуінде айтылды. Қос тарап кәсіпкерлікті дамыту бойынша өзара ынтымақтастық туралы меморандум бекітуге уағдаласты. Түркияның сауда палатасы мен тауарлы биржа одағы 360-тан астам аймақтық сауда, өнеркәсіптік теңіз палаталары мен тауарлы биржалар кіретін ірі бизнес қауымдастық. Бұдан былай Ұлттық кәсіпкерлер палатасы түркиялық компаниялар мен мекемелер туралы мағлұматтар базасына кедергісіз кіре алады. Бұл өз кезегінде Түркияның бизнес өкілдерімен тікелей байланыс орнатуға сеп болмақ. Қазақстанда осындай әрі бизнес құрылымның қалыптасқанына қуаныштымыз. Біз бұдан былай өзара кеңесіп тұрамыз. Консультативті көмекке дайынбыз. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуда қолға алғандарыңыз туралы жақсы білемін. Меморандумды бекітеміз жуырда. Содан кейін біздегі бизнес субъектілерімен байланыс орнатуда оңай болады.